Қазақстан халқының бірлігі күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Бұл достық пен сыйластық пен ынтымақ мерекесі. Сіздерді татулық пен келісімнің нұрына малынған 1 мамыр, Қазақстан халқының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміздің достық күні құтты болсын, байрамыңыз мәңгілік болсын. Сіздерге омат, бақыт, соғлық ва чын sevgi тілеймін. Баршаңызды айтулы мерекемен шын жүректен құттықтай отырып, зор денсаулық, отбасыларыңызға бақыт, құт береке тілейміз. От всей души поздравляем всех жителей нашей страны и единства народа Казахстана. Желаем всем, каждой семье, каждому из вас счастья и благополучия. Сіздерді 1 мамыр, халықаралық бірлік күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ұлтаралық татулық мәңгі берік болсын. Діні басқа, тілі басқа, тілегі бір, бір шаңырақ астында өмір сүріп келе жатқан ұлт пен ұлыстың ынтымағы берік болсын. Мерекелеріңізбен құттықтаймын.